Облыстағы 605 елді мекеннің 441-де жайылымдық жер тапшылық сезіледі. Жауыр болған жер мәселесі жергілікті халықты әбігерге салған. Былтыр 300 мың гектардан астам жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Әлеуметтік шиеленісті болдырмау мақсатында ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілермен жерді бірлесіп пайдалану туралы жыл сайынғы меморандум осы мәселенің шешімі. Бірақ бұл уақытша ғана. Келісім шарт 1-2 жылға ғана жасалады. Елді мекендердің шекарасын кеңейту мақсатында 9 ауылда 78,6 мың гектар жер ұлғайған, сонымен қатар 4,1 мың жерді бүгінгі таңда Астрахан әкіміне бекітілген. Осындай жұмыстар алдағы уақытта да жалғасады. Қоғамдық кеңесте ауыл шаруашылығына берілетін мемлекеттік субсидия мәселесі көтерілді. Осы бағыттағы қарыз көлемі 36 миллиард теңге. Оны өтеу үшін республикалық бюджеттен қосымша қаржы қажет. Былтырғы жылы 54-59 миллиард ақша бөлінген болатын субсидия. Биылғы ағымдағы жылы қазіргі таңда 45-6 миллиард бөліп тұр үкімет. Ол осы местный бюджеттен ауылшық кешендеріне керек қаражат. Соны бәрі күтіп отыр. Әртүрлі ол тұқымға, дәрдермекке. Өңірде мал шаруашылығын дамыту басты назарда. Биыл осы мақсатқа 5 миллиард теңге қарастырылған. Сонымен қатар инвестициялық салымдар мен өнімдерді қайта өңдеуді субсидиялауға 17,7 миллиард теңге бөлінбек. Салтанат Сәрсенбайқызы, Алишер Шакубаев, Темірлан Салимов, Көкше ақпарат.